Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгін күннің аңдатпасына назар аударыңыздар. Қырғызстаннан көшіп келген жас отбасы Қарағандыда орнығып тұруға мүмкіндік беретін құжатқа қол жеткізе алмай жүр. Бұдан бөлек оларға миграциялық заңнаманы бұзу деген айып та тағылып отыр. Қаламыздың Қазбек би ауданындағы 50-ге жуық көше күрделі жөндеуді қажет етеді. Мұнда балалар алаңы мен сәкілер жарамсыз күйде болса, суағарлар мүлдем жоқ екен. Археологтар сенсациялық жаңалық ашты. Шет ауданы жерінен қола дәуіріне жататын ежелгі пирамида табылды. Беғазы Дәндібай мәдениетіне жататын кесене Джосер Перғауының сатылы пирамидасына өте ұқсас болып келеді екен. Қырғызстаннан көшіп келген жас отбасы Қарағандыда орнығып тұруға мүмкіндік беретін құжатқа қол жеткізе алмай жүр. Бұдан бөлек оларға миграциялық заңнаманы бұзды деген айып та тағылып отыр. Қазақстан азаматтығын алуды армандап жүргендер тағылған кінәмен келіспей, құқық бұзушылықты миграциялық полицияның өзі жіберіп отыр дегенді алға тартады. Екатерина Орлова Қарағандыда 32 жыл бойы тұрады. Қырғызстандағы саяхаттан ол болашақ жарымен оралады. Азаматы тұрғылықты мекенжайын ауыстырмақ болады. Қарағандыға келісімен олар бірінші кезекте миграциялық полиция басқармасына барады. Қажетті құжаттың барлығын уақытында жинап некесін тіркеген соң жас отбасы әкімшілік құқық бұзушылық бойынша соттан бірақ шығатындары түсіне үш ұйықтаса да кірмеген. Некоторое время нас вызывают опять. Бірнеше уақыттан кейін бізді миграциялық қызметтен шақырады. Айтуларынша біз екі бап бойынша заң бұздық. Миграциялық полициясындағылар құжаттар 60 күн қарастырылады деп айтты. Жөндеудегі пәтерді белгілендер деді. Белгіледік. Белгілі болғандай бір мекен жайда тұрып басқасында тіркелу сондай ақ екі ай бойы Қазақстанға көшуге ниетті азаматтарға жұмыс істеуге заңмен тыйым салынады. Осы бойынша айып тағылса керек, екі жағдайда да дәлелді себеп бар деуде Екатерина. Мәселен тіркелген үйде жөндеу жұмыстары жүруде, ал жолдасы Алишер Сарымсақов жұмысқа әлі тұрған жоқ, өйткені құжаттары реттелмеген. Сондықтан артылған күнә негізсіз дегенді алға тартады жас азаматтар. Жұмыс істей беруіңізге болады. Құжатыңызды жинаңызда жұмыс істеңіз деді маған миграциялық полицияның бастығы. Мен жұмыс орын іздеуге кірістім. Қайта-қайта дүкенге барып отырдым. Сол жерге сатушы болып тұру үшін. Ал инспектор менің сол дүкеннің қасында тұрғанымды видеоға түсіріп алып, жұмыс істеп жүрсін деп айып тақты. Шын мәнісінде сол жерде техника сатпадым, жалақы алмадым. Мені не үшін жазалайды? Жұмысқа тұрмаса да миграциялық қызметтің инспекторы Алишерге түсініктеме хатта жұмыс істеп жүрген орнын алатын жалақысын белгілеуге кеңес берді. Сотқа сүйреген дәл осы қағаз. Миграциялық полицияның басшысы тілдесуден бас тартты. Жауабын жазбаша жеткізем деп уәде етті. Миграциялық қызметтен жауап күткенше сот өзінің шешімін шығарып тәлгерді. Нәтижесінде Алишер Сарымсақов екі тәулікке қамауға алынды. Сот үкіміне шағым беруге болады, алайда соңынан түсініктеме хатта жалған ақпарат бергенің үшін жер аударыласың. Бұл сот отырысында Алишерге бағытталған соңғы сөз еді деп өкпесін жеткізуде Екатерина. Ресми құжаттарды жинаңдар дейді. Енді кімді тыңдаймын? Егер тағы құжат жинап оларға барсам, қайтадан бір баппен айып тағып, айыппұл төлетеді деп қорқамын. Соттың сөзінше, шешіміне шағымдансақ, түсініктеме хатта жалған түсінік бергеніміз үшін басқа бап бойынша депортация болады деп айтты. Жұмысқа тағылымдамасыз, қажетті құжаттарсыз аз уақыттың ішінде тұру мүмкін еместігі әр қайсымызға белгілі. Осыдан келе сот шешіміне еріксіз күдіктенесің. Сондықтан Алишердің қолымен түсініктеме хатта белгіленген автодүкенге өзіміз қоңырау соғуды жөн көрдік. Жауабы айып астына алынғандардың сөздерін растап отыр. Алло, здравствуйте, магазин Мотодрайв? А у вас когда-нибудь работал Алишер Сарымсаков, 85-го года рождения? Нет, не работал. Вообще никогда? Вообще никогда. А приходил устраиваться на работу? Ну, он приходил, там у него с документами какой-то непорядок. Он не устроился, но взять. Он типа, сейчас должны сделать документы, сделать. А вообще не понял, в чем дело было. Так и не устроился ни дня, даже стажировки не проходил. Приходи, смотри, если хочешь, наблюдай, чем занимаемся. Но если вдруг получится, просто
Я думал, что он гражданин, что ли, нашей страны. По-моему, сложности какие-то возникли. Если честно, даже не знаю, где он. Демек, заңнаманы білмесең, және де миграциялық полиция қызметкерлерінің айтқанын мүлтіксіз орындасаң, оңайық заң бұзушы болып шыға келесін. Инспектордың көздегені не? Анығы бір, жас отбасы енді шиновниктердің әділдігіне күмәнданып отыр. Сондықтан алдағы уақытта прокуратураның көмегіне жүгінбек. Анель Шалқырбек, Жақсылық Нұртай, Исламбек Оспан, Александр Цырекидзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Благоустройство коммуналдық мекемесі қыстың күні қаладағы жолдың тазалығын қамтамасыз етеді. Қарағанды облысы әкімінің міндетін атқарушы Асылбек Дүйсебаев мекеменің атқарылған жұмыстарымен танысты. Көшпелі жиын барысында Асылбек Дүйсебаев компанияның қысқа дайындығын тексеріп, қажетті құралдарды жаңартуды тапсырды. Асылбек Жексенбайұлы компанияның қоймасын, техникалар тұратын боксын, арнай техникаларын аралап көрді. Одан кейін диспетчерлік қызметін, машиналардың қысқа дайындықтарын бақылады. Биылғы жылға 70% дайындық, техникаға 70% дайын. Оған 30% 30% ойлаймын енді сентябрь айына дейін оның бәрін дайындық дайын болады деп ойлаймын. Аталмыш мекемеде 70 арнай техника бар. Компания басшылығының айтуынша, бүгінде атқаратын жұмыста көбейген. Олар бұрын қыстың күні қала ішін ғана тазалайтын, енді қаланың айналасындағы аудандарда қосылып отыр. Просто делается. Увидели кучу там снега, там сфотографировали, отправили. Он убрал, высылает туда там. Шенеуніктің айтуынша мемлекеттік сатылымға қатысушы мекеменің 60 бірлік техникасы болуы тиіс. Атап айтқанда автогрейдер, әмбебап трактор, жүкті егіш машина және басқа да жол техникалары. Арнайы техниканың жетіспеушілігі әсіресе қыстың күні анық көрінеді, ал ескі машиналар тез сынады. Ломается постоянно. Қандай білікті маман болса да ескі техника тез сынады, оны жүргізу қиын. Сіздердің техникаларыңыз бәрі ойдағыдай. Қаржы министрлік байқаудан өткізді, қажетті жабдықтар бөлінді. Әкімдік оған кіріспейді. Техникаларыңыз жаңа, енді жұмыс істеуге сақадай сай тұрсын. Енді коммуналдық шаруашылық байланыс қызметіне әлеуметтік желі WhatsApp пен Messenger де қосқан. Қыста қар балас кезінде жедел желімен мәселелер шешілмек. Сіздер техника существующая, это то, что показываете здесь. Хоть готовь ее, хоть не готовь, город содержать в нормальном состоянии очень тяжело. Негізіне сатып алған техникалар 10 жылға дейін жарамды, ал коммуналдық мекеменің техникалары қалыпты, жекешелендіруге жатпайды. Дүйсебаев компания басшыларына техникалардың қозғалысын қадағалап отыру үшін GPS бақылау құрылғысын орнатуды және жұмыскерлерге арнайы киімдерді алу тапсырды. Сондай-ақ машиналардың белгісін де ауыстыру керек. Қыстағы жол қозғалысы қиындық туғызғанда әлеуметтік желіде топ құрып, туындаған мәселелер шешуге болатынын атап өтті. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қаламыздың Қазыбек би ауданындағы 50-ге жуық көше күрделі жөндеуді қажет етеді. Мұнда балалар алаңы мен сәккілер жарамсыз күйде болса, суағарлар мүлдем жоқ екен. Мұның себебін шенеуніктер пәтер иелері кооперативінің жоқтығымен түсіндіреді. Абаттандырылмаған көшелер жайлы толығырақ тілші әңгімелесін. Бүгінде атыдардай пәтер иелері кооперативі Қазыбек би ауданындағы 400-ден астам көп қабатты тұрғын үйге ауадай қажет. Өйткені ол үйлерде баспананың күтіміне, жылыту маусымына дайындыққа ешкім жауап бермейді. Бірақ Нұркен Әбдіров даңғылындағы 25-ші үйдің халқы тығырықтан шығар жолды тапты. Олар МК компаниясы ауланы абаттандыруды өз мойнына алды. Это же обращение было Назарбаева. Аулаларды абаттандыру керек деп, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі айтқан болатын. Сондықтан өзге де кәсіпкерлер аулаларды тегін жөндеп берсе, нұр үстіне нұр болар еді. Компания өкілдері ауланың жолын қалыпқа келтіріп, электр тарату жүйелері жаңарту мен балалар алаңындағы аткеншектерді бояуды жоспарлап отыр. Бұдан бөлек ағаштарды әктеу жұмыстарда қарастырылған. У нас постоянно жалобы поступали с этого.
бұл тұрғын үйдің жұртынан үнемі шағымдар түсіп жататын. Өйткені көшелер жарамсыз күйде. Әуелі келіп тексердік, өлшеп кеттік. Барлық жұмыстар тегін, демеушілердің көмегімен жүргізіледі. Ал халық әсіресе проблемалардың жаңбырлы күндері көбейетінін айтады. Себебі сөздерінше жауын жауса болды. Көше жолдары ми батпаққа айналып, көлік түгілі. Тұрғындардың да жүріп тұруын қиындата түседі. Жители очень рады, и мы подготавливаем. Әрине, тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Бұл жұмыстарға бесенбіден бастап дайындалдық. Адамдардың көліктерін аулауға қоймауын қадағаладық. Ал биліктегілер бұндай көмекке мұқтаж үйлердің тұрғындарына пәтер иелер кооперативіне қосылуға кеңес береді. Өйткені бюджеттегі қаражат қаладағы барлық тұрғын үйлерді қалыпқа келтіруге жеткіліксіз дейді. Жоспарға сәйкес күрделі жөндеу жұмыстары тек келер жылы ғана жүргізіледі екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандының Балқаш қаласында ланкестікке қатысты жалған ақпарат берген әйел ұсталды. 39 жастағы азаматша полиция бөліміне хабарласып, бір емес екі бірдей мемлекеттік мекемеде жарылғыш заттың қойылғанын айтқан. Тұтас қаланы дүрліктірген әйел жарылғыш заттың жергілікті әкімдікпен халыққа қызмет көрсету орталығында қойылғандығын айтады. Дабылдан кейін оқиға орнына шұғыл жеткен барлық құтқару қызметі бір жерде орналасқан қос ғимараттан шамамен 120 адамды сыртқа шығарады. Алайда қауіпті зат со бойы табылған жоқ. Ал бірнеше сағат бойы қаланы шулатқан күдікті сол күні-ақ қолға түсті. Тәртіп сақшылары 39 жастағы әйелдің осыдан бір ай бұрын ғана жалған ақпарат үшін жауапқа тартылғандығын мәлімдеді. Бірақ кәмелеттік жасқа толмаған екі баласы үшін азаматша үйіне жіберілген болатын. Ал бұл жолы күдіктінің айыппұл төлесе де жазадан құтылып кетпесі айдай анық. Соттың үкімімен шартты түрде 3 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Бүгінгі таңда жоғарыда аталған Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 273-ші бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Аталған бап бойынша азаматшаның кінәсі толығымен мойындалса, 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал Осакаровка ауданының бұрынғы әкімі Нұржан Әбілдин 200 мың теңге көлемінде пара алғаны үшін сотталды. Қазіргі уақытта сот шешімі шығарылды. Бұрынғы мемлекеттік қызметкерге 12 миллион теңге көлемінде айыппұл салынып, мүлігі тәркіленді. Экс-әкім 2015 жылдың қыркүйек айында ұсталған болатын. Тергеу ақпаратына сүйенсек, Нұржан Әбілдин кәсіпкерден 200 мың көлемінде пара алған. Өз кезегінде ол көмір сатып алу жөнінде тендер мүддесін беруге уәде еткен. Әкімді ақша аударған соң тез арада ұстады. Бірақ Нұржан Әбілдин кінәсін мойындамай, бұл қасақана жасалғандығын айтқан. Бірақ айыпталушы өз сөзімен ісін дәлелдей алмады. Қазіргі уақытта сот шешімі өз күшіне енді. Археологтар сенсациялық жаңалық ашты. Шет ауданының жерінен қола дәуіріне жататын ежелгі пирамида табылды. Беғазы Дәндібай мәдениетіне жататын кесене Джосер Перғауының сатылы пирамидасына өте ұқсас болып келеді екен. Көне мазарды Игорь Кукушкин бастаған Сарыарқа археологиялық институтының экспедиция қызметкерлері тапқан. Мамандардың пікірінше тарихи олжа біздің заманымызға дейінгі 15-10 ғасырлардағы құрылысқа жатады. Тарихшылар пирамиданы Сарыарқа даласындағы жергілікті тайпалардың қағанының бірі немесе ел билеушісіне арнап салынуы мүмкін екендігін айтады. Мавзолейдің қасына қарапайым адамдар жерленген, айналасына жеті қоршау тұрғызылған археологиялық нысан 2014 жылы экспедициялық зерттеу нәтижесінде табылды. Ғалымдар оның нақты пирамида екенін биыл анықтаған. Құрылымы 4 бұрыш немесе шаршы көлемді 15 метр болады. Қабырғасы 5 не 6 бөліктен тұруы тиіс. Кесене ел билеушісі немесе қағандық десек, сол уақытпен салыстырғанда еңселі сәулетті ғимарат болғандығында байқауға болады. Ғалымдар пирамиданың құрылымына қарап, 3000-нан астам жыл болған деп болжап отыр. Қарағанды өңірінде қола дәуіріне жататын Саңғыру, Боғылы 3, Айбас, Беғазы, Дәндібай 5 тарихи орын бар. Міне осы мавзолейде енді солардың қатарына қосылады. Дала пирамидасы айналасындағы таулардың тастарынан қаланған. Кесененің бағалы заттары ұрланған дейді тарихшылар. Негізінен тек қана атақты адам жатқан. Ал енді тоналған, өзінің замандастары тонаған. Ол себебі білет, қалай көмгенін, не мен көмгенін замандарсы. Екінші, 19 ғасырда келген қарашекпендер дейді қазақтар, анау келген қоныс аударған қазақтар. Солар арбамен жүріп, осы ауыл-ауылды аралап жүріп, жер-жерді аралап жүріп, солар тон. Археологтар енді мавзолейдің негізгі бөлігіне зерттеу жұмыстарын бастамақ. Бір аптаның ішінде кесененің кіреберіс жол тазаланып, одан кейін ішіндегі адам сүйектеріне зерттеу жүргізілмек. Дала пирамидасы Қазақстанда алғаш рет табылып отыр. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Әлемде жақсы адамдар жоқ емес. Қарағандылық Жасұлан Сейсенханов еліміздің ірі қалаларын басып өтетін қайырымдылық авто шеруін бастады. Өткізіліп жатқан акцияның басты мақсаты әдемі Қуанышбектің емдом шараларына көмек жинау. 2,5 жасар қыз іштің ісік ауруына шалдыққан. Ағымдағы жылдың мамыр айында әдемі Қуанышбек 3-ші деңгейлі онкологиялық ісік ауруына шалдыққан. Осы жағдайға бейжай қарамаған Жасұлан Сейсенханов Қазақстанның ең ірі қалаларын жүріп өтіп, 2,5 жасар қыз балаға көмек жинауға бел буған. Осымен қатар автошерудің тағы бір мақсаты осы саяхаттарын Facebook және Instagram желілері арқылы көрсетіп, басқа да ел азаматтарына үлгі беру. Мне друг отправил сообщение, то что ең басында өзім Қазақстанның барлық қалаларын аралап, үлкен бір саяхатқа шыққым келген. Біраз уақыт өткен соң досым әлеуметтік желі арқылы осы қыз бала туралы ақпарат жіберді. Сол ақпаратты оқып, осындай қайырымдылық акциясын жасауға бел будым. Менің бастаған бастамам кішкентай қызымызға көмектесет деген ойдамын. Жасұлан Сейсенханов осы акцияға Кеншілер қаласының кәсіпкерлері көмек көрсеткендігін айтады. Олар осы автошеруге барынша қолдау көрсеткен. Жергілікті кәсіпкерлердің айтуынша осындай қайырымдылық шараларын тиісінше жиі өткізеді. Осы жолғы автошеруге қолдау көрсетіп жатқанымызға қуаныштымын. Қайырымдылық акциямыз арқылы бүлдіршінге көмегіміз тиіп жатса, біз де қуанамыз. Осындай қайырымдылық шаралары жиі өткізіліп тұрса деймін. Жасұлан Сейсенханов осы автошеру бір ай көлемінде жалғасатынын айтты. Осы уақыт аралығында ол 8500 шақырым жолды жүріп өтеді. Толығырақ айтқанда Қазақстанның 10-шы қаласында болады. Қайырымдылық акциясы 14-ші қыркүйекте Алматы қаласында эстрада жұлдыздарының қатысуымен өтетін үлкен концертпен аяқталады деп жоспарлануда. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.